Саламатсыздар ма, құрметті білім алушылар. Бүгін радиациялық зақымданудың түрлері, радиациялық зақымданудың алдын алу, дербес дәріхананың құрылымы және міндеті АИ-2 аптечкасымен танысамыз. Ядырық жарылысы кезінде адамдардың зақымдануының бірнеше факторлары болады. Толқынның соққысы, жарықтың сәулеленуі, өтіп кеткен радиация және жергілікті жердің радиациясымен зақымдануы. Ең күшті зақымдайтын фактор толқындық соққы болып табылады. Ол ядырлық жарылыс өнімдерінің көлемінің жылдам ұлғаюының пайда болады. Ыстық пен қысымның үлкен мөлшерінің әсерімен соғады. Содан кейін айналадағы ауа сиреп, ыдырап кетеді. Толқын соққысы үйлерді және адамдарды зақымдайды, ол жарылыс эпицентрінің айналасын қамтиды. Жарық сәулесінің зақымдайтын әсерінің нәтижесінде жаппай күйік және көз зақымданады. Қорғаныс үшін әр түрлі жасырын орындар болады. Ол ашық далада орналасуы мүмкін. Және арнаулы киім көзілдірік кию керек. Тесіп өтетін радиацияда гамма сәулелер және нейтрондар ағысы болады. Олар ядролық жарылыс аумағынан шығады. Олар мыңдаған метрлерге таралып кетеді, әр түрлі орталарға өтіп, атомдар мен молекулаларын ионданып кетуіне алып келеді. Ағзаның ұлпаларына өтіп кеткен гамма сәулелер және нейтрондар биологиялық процестерді және мүшелер ұлпалар қызметін бұзады. Соның салдарынан сәуле ауруына шалдығады. Жергілікті жердің радиоактивтік зақымдануы бұл жағдайда топыраққа радиоактивтік атомдардың бөліктерінің сіңуінен болады. Зақымданған жерді адамдарға қауіп тудыратын нәрсе ол бетті гамма сәулелері. Олар тағамдық өнімдерге түсе, адам ағзасына және тері жабының зиянын тигізеді. Денені кесіп өтетін радиация және радиоактивтік заттардың әсерін салдарынан адам денесінде белгілі бір мөлшерде сәулелік ауру дамиды. Оның екі формасы болады – шұғыл және созылмалы түрі. Шұғыл түрде дамитын сәулелену аурудың негізінде барлық мүшелер мен жүйелерінің бұзылуы, жатыр әсіресе оталық жүйесінің бұзылуы өте ауыры болады. Қан жасушаларының және жүйелерін асқазан ішек трактары бұзылады. Шұғыл түрде басталатын сәуле ауруының алынған мөлшерге байланысты аурулардың 4 дәрежесі болады. Бірінші дәрежесі жеңіл түрі 100-ден 200-ге дейін рентген сәуленуі. Екінші дәрежеде орташа ауыр түрі сәулелену мөлшері 200-ден 400 рентген аралығында болады. Және де ауыр түрде 400-ден 600 ратқа дейін аралығында сәулелену мөлшері және төртінші дәрежеде бұл өте ауыр түрі пайда болады. Шұғыл түрде дамитын сәуле ауруының 4 кезеңі болады. Бастапқы сәулеге деген реакция байқалмай өтеді. Клиникалық белгілері аурудың қызған кезі және тұрақтануы аурудың нәтижесі. Бастапқы сәулелену реакциясын кезінде алған реакция осы барысында радиация мөлшеріне байланысты болады. Сәуле алғаннан соң тікелей 1-10 сағат аралығында ауру басталып 2-3 тәулікке созылады. Бұл уақыт аралығында ауру адамға қозу, ашушандық, жалпы әлсіздік, жүрек айналу, қысу, бас ауруы, дене температурасын жоғарылауы байқалады. Бұдан соң ауырған адамды психикалық төмендеу байқалады. Жасырын кезеңі бастапқы сәулелену белгілері жойылғаннан соң басталады. Ауру адамның жағдайы жақсарады, бірақ әлсірейді және тәбеті төмендегеннен кейін кейде үлкен дәреті бұзылуы мүмкін. Ұйқысы бұзылады,
Бұл кезең бірнеше тәуліктің 2-4 аптаға дейін созылуы мүмкін. Сәуле ауруын нағыз қызған кезеңде оның барлық белгілері көрінеді. Зардап шегуші адамда бас ауруы, ұйқысыздық, жүрек айнуы, жалпы дененің әлсізденуі пайда болады. Іші қатты ауырып, асқазан ішек бұзылуы мүмкін. Дене температурасы 38-40 градусқа дейін көтерілі және ол ұзақ уақыт сақталады. Іші өткеннен соң ағза сусыздана бастайды. Тері бетінде және көрініп тұратын шырышты қабаттарда көп деген қызғылт нүктелер пайда болады. Ішкі мүшелерден қан кетуі мүмкін, өкпеден, асқазан ішектен және бүйректен осындай некротикалық бастапқы ауру пайда болуы мүмкін. Өкпенің қабынуы, өкпе абсцессі және жалпы қанның бұзылуы сепсис болуы мүмкін. Қалпына келу кезеңде қан ағуы азаяды, тәбеті біртіндеп жақсарады, температурасы түседі. Жалпы жағдайы жақсарып, адам салмақ қоса бастайды. Сәуле ауруының созылмалы формасы ағзадан мөлшерден 4 күннен бірнеше аптаға дейін сәулелену кезінде пайда болады. Аурудың бастапқы белгілері тез шаршау, тершеңдік, ашушаңдық, ұйқының бұзылуы, бас ауруы, асқазан ішек трактының бұзылуы, баяу тарайды. Бірақ біртіндеп күшейіп ауру дәрігерге баруға мәжбүр болады. Радиациялық заттардың ашық теріге және көздің шырышты қабығына әсер етуінен адамға радиациялық күйіктер пайда болуы мүмкін. Оларды 4 кезеңге бөледі. Бірінші кезеңде тері қызарады, ісінеді. Көздің шырышты қабаттары қызарып, бұл құбылыс бірнеше сағаттарға дейін созылып, бастап 2 тәулікке дейін созылуы мүмкін. Екінші кезеңде жасырын өтеді. Бұл кезеңде терінің қызаруы жоғарланады. Тек тершеңдік пайда болып, содан соң бүкіл кезең 20 тәулікке дейін және одан ұзақ созылуы мүмкін. Осы үшінші кезеңде тері қабынады және бетіндегі күлдіреген көпіршіктер пайда болады. Олардың қызғылт түске айналып, және де мына ішінде терінің қабы бетінде сұйықтық пайда болады. Төртінші кезең қалыпқа келу кезеңі болып саналады. Бұл кезде жансызданған ұлпалардың орнына жаңа ұлпалар түзіледі. Ауыр түрінде радиациялық күйіктер жыл бойында созылып жатады. Бұл құбылыс бірнеше сағаттардан бастап 2 тәулікке дейін созылуы мүмкін. Енді осы радиация кезінде жеке дәрі қорап, Ай-2 аптечкасы, мына суретте көріп тұрғандай, бұл дәрі қорабы пластмассадан жасалған қораптан тұрады. Оның 7 ұяшығы болады. Оған медициналық жабдықтар орналастырылады. Қораптың өлшемі 90-120 мм, салмағы небәрі 130 граммнан тұрады. Бірінші ұяшықта шприц болады. Ауруды басатын дәрісімен бірге оның естен тану пайда болған кезде осы шприц тюбекті пайдаланып, күйікке кезінде немесе үлкен жарақат алған кезде салуға болады. Екінші ұяшықта қызыл түсті пеналда 6 таблеткада антидоттар бар. Олар фосфор органикалық заттарға қарсы қолданылады. Алдын алу үшін бірінші бір таблеткадан күніне ішеді. Ал аурудың алғашқы белгілері басталғанда тағы бір таблетканы қосып ішу керек. Үшінші ұяшықта бактерияға қарсы қолданылатын заттар бар. Екінші үлкен пеналда 15 таблеткасы бар. Осы радиациядан сәулеленуден кезінде асқазан ішек тракты бұзылған кезде осы алғашқы тәулікте 7 таблетка ішіп және біртіндеп 4 таблетка содан соң біртіндеп тәулігіне 2 тәулік бойы қабылдау керек. Төртінші ұяшықта қызғыш түсті 2 пенал болады. Радиациядан қорғайтын заттар нөмірі бірінші 12 таблеткадан тұратын бір мезгілде 6 таблетканы бірінші кезде ішіп, кейін 30 минуттан 60 минут аралығында сумен тағы келесін ішу керек.
Осы 5-ші ұяшықты бактерияға қарсы қолданылатын заттар. Бірінші таблеткадан осы бастап, 10 таблеткаға дейін на бактерицидтық заттармен зақымданған кезде, шұғыл түрде алдын алу мақсатында, немесе онымен зақымданғанда, жарақат алғанда, күйік кезінде 5 таблеткадан ішеді. Қабылдау аралығы 6 сағат болуы керек. Және де 6-шы ұяшықта ақ түсті пеналда радиациядан қорғайтын зат барлығы 10 таблеткадан тұрады. Бұл жағдайда радиоактивті заттармен залалданған аумақта сиырдың сүтін ішкенде күнделікті 1 таблеткадан 10 күн бойы ішу керек. Және 7-ші ұяшықта көкшіл түсті пеналда құсыққа қарсы 5 таблетка болады. 1 таблеткадан сәулені алған кезде, жаңа сонымен қатар бас сақымданғанда, және ми шайқылғанда, алғашқы сәулеге деген реакция пайда болған кезде, құспа үшін ішеді. Осы адамдарды радиациядан қорғау тәртібіне, радиацияның қауіптілігін хабарлау, қорғаныстың ұжымдық және жеке тәсілдерін пайдалану, радиоактивті заттармен зақымданған аумақтағы тәртіпті сақтау, тағамдық өнімдер және суды радиоактивті залалданудан қорғау, жеке басты қорғауға медициналық қосы пайдаланатын аумақтың залалданған деңгейіне байланысты тағамдық өнімдердің және судың радиоактивті заттармен залалдану мөлшерін сараптама жасау арқылы адамдардың сәулелену дәрежесін дозиметрмен тексеріп отыру қажет. Егер радиоактивтік заттар зақымданған адамға тамақ арқылы, асқазан арқылы түсетін байқалса, оны шығару шаралары жасалу керек. Ол үшін зақымданған адамға адсорбент беріледі. Белсендірілген көмір 25-30 грамм күкірт қышқылды барий сияқты дәрі-дәрмектерді, адсорбенттерді пайдалану арқылы радиациялық заттарын қанға араласуына бөгет жасайды. 15-20 минут соңдан соң асқазанды 2-3 литр сумен шайып, механикалық жолмен құстырады. Бұдан соң адсорбентті тағы да береді, және оған 3 жүргізетін дәрілер беріледі. Бұл жағдайда радиоактивті заттардың асқазаннан тез шығуына жәрдем береді. Радиациялық заттардан бұдан кейінгі терге және шырыштық қабаттарға әсерін болдырмау үшін жекелеп санитарлық өңдеулер жүргізілуі керек. Киімді, аяқ киімді залалсыздандырылады және қорғаныс құралдарын пайдаланады. Ядролық зақымдану аумағының шыққан соң жылдамдатып жарым-жартылай санитарлық өңдеулер жүргізіледі. Киімге, аяқ киімге, жеке қорғаныс құралдарына, санитарлық өңдеудің дененің ашық бөліктеріне және көздің, мұрынның және ауыздың шырышты қабаттарына жүргізіледі. Жартылай дезактивация жасалынады. Киімді абайлап шешеді, газқағарларды шешпейді. Арқаның жел жаққа қаратып тұрады және киімді қағып сілкейді. Содан соң киімді жіпке іліп қояды. Оның сыртынан тозаңды шүткемен тазалап, сөйтіп сыпырғаннан кейін ғана беттегі газқағарларды сүртіп, адам толығымен денесін шаю керек. Осымен сабағымыз аяқталды. Келесі кездескенше, қош сау болыңыздар.